Еурокомиссия сириялық 70 мың босқын баланы оқыту үшін 270 миллион евро бөлді. Қаржы Түркияның оңтүстігінде және оңтүстік шығыс өңірінде 100 мектеп салуға, әрі оқу ошақтарын қажетті құралдармен жабдықтауға жұмсалады. Бөлінген қаржы оқу ағарту саласындағы инфрақұрылымды жақсартуға да септігін тигізеді. Еуроодақ ағымдағы жылдың наурыз айынан бері Түркияда жүрген босқындарға көмек ретінде 2 миллиард 200 мың еуродан астам қаржы ұсынды. Еуропалық саясат мәселелерін кеңейту жөніндегі комиссар Йоханнес Ханның айтуынша, мектеп салып, керек жарақпен жабдықтау босқын балаларға қолайлы жағдай жасауға мүмкіндік береді. Әсіресе сабаққа барып, сауатын ашуға көп көмек болары сөзсіз. Еуроодақ алдағы кезде денсаулық сақтау және әлеуметтік-экономикалық даму жөнінде келісімдер жасауды көздеп отыр.